Түзей, тік тұр, назар ортаға. Сіз 22 тобы әскери және технологиялық дайындық сабағына дайын. Тізім бойынша 23, келгені 19, 4-еуі жоқ. Взвод командирі оңғар Тәңірберген. Саламатсыздар ма? Қазір бөлімше бойынша 3 топқа бөлініп отырамыз. Бірінші бөлімше бірінші топ, екінші бөлімше екінші топ, үшінші бөлімше үшінші топқа бөлінеді. Отыра қойын бөлімше болып. Қатардағы жауынгер Исупов, Нұрасыл, автомат шашуға дайын. 1-2-3 дегеннен бастайсың, дайынсың ба? 1-2-3 баста. Молодец, 23 секунд. Екінші бөлімшеден сіздерге жинау. Қатарда жауынгер Исупов, Ерасыл автоматты жинауға дайын. 1-2-3 баста. Молодец. Үшінші сіздерге не тапсырма берді? Шашу тек, да? Қатардағы жауынгер оңғар Тәңірберген автомат шашуға дайын. Жақында дайындал. 1-2-3 баста. Молодец, 21 секунд. Жақсы, енді сұрақтар бойынша бірінші бөлімше жауап береді. Қандай сұрақ сіздерге? Кім жауап береді? Калашников автоматтың нақты қашықтығы Тынышталамыз. 500 метр. 500 метр, дұрыс. Екінші сұрақ. Оқ-жаттарда қанша оқ бар? 30 оқ бар. Молодец. Өте жақсы сіздерге сол екі сұрақты да жауап берген үшін 2 жұлдызша береміз. Так, екінші бөлімше сұрақтарымыз бойынша жауап бере қойыңыздар. Автоматтан автоматты атыс жүргізу үшін не істеу керек? Автоматты оқтап, оқ-жатарды төмен түсіріп дайындау керек. Оқ-жатарды емес, нені? Сақтандырғыш. Екінші сұрақ. Автоматты толық емес, бөлшектеу үшін не істеу керек? Нешінші? Майлау жүргізу. Тазалау, майлау жұмыстарын жүргізу үшін. Молодец. Енді бірінші сұраққа кідіріп қалдыңыз, 1 жұлдызша береміз. Так, үшінші бөлімше. Қандай сұрақ? Калашников автоматты мен пулеметті неге арналған? Түрік күшті жоюға. Тірі күшті жоюға. Екінші сұрақ. Автоматтың ату қашықтығы 500 метр. Өте дұрыс, молодец. Екі сұраққа да жауап берді, 2 жұлдыз береміз. Жақсы. Өткен тақырыптар бойынша өткенде біздер бөлшектеуді және жинақтауды үйрендік. Солай емес пе? Ондай болатын болса, бүгінгі мені жазың. Числоны жазың. Бүгін
30 қараша. Тақырып, бүгінгі тақырып Калашников автоматы, қол пулеметін және патронның механизмінің бөлшектері мен механизмдерінің құрылысы. Сол туралы қазір жазып тақырыпты, одан кейін сол туралы бейнероликті қараймыз. Оны оқып беремізді ұңғыдан бастаймыз. Әбіле сендер ұңғыны көріп отырсыңдар. Орысша стол деп айтады, қазақша ұңғы деп айтады. Ұңғының негізгі атқаратын қызметі ол ұңғыдан шығатын оққа бағыт беру. Яғни біз ұңғыны қай жаққа қарай бағыттайтын болсақ, ұңғының ішіндегі оғымыз сол жаққа қарай жүріп шығады. Және ұңғының жоғары жағында көздейтін аспаптар орналастырылған. Бұл жайында қазір кішкене дейін толығырақ әңгімелейтін боламыз. Енді мына бөлшегімізді тежеуіш конденсатор деп атайды. Ұңғының тежеуіш конденсаторы деп аталады. Бұл ұңғының бір жерде резьбаны көріп отырсыңдар, осы резьбаға кигізіліп орнатылады. Көбінесе студенттеріміз осы ұңғылы тежеуіш конденсаторда жалын сөндіргішпен оларны газ-фильтрменен қатастырып, естерінде болсын, біліп жүріңдер, бұл жалын сөндіргіш емес, бұл ұңғылы тежеуіш конденсатор деп аталады. Бұның негізгі атқаратын қызметі оқтың шоғырларын бір жерге тиюін қамтамасыз ету және автоматтан атқан кезде оның кері қарай бетін сұлқитын күшін азайту. Сендер бала кездерінде бәрін мына шармен ойнадыңдар, егер шарды үлкен бұл жел үрлеп, көзін рет шығатын жерін кішкентай қылып ашып беретін болсаңдар, шар ракета сияқты тұрады. Мен сондай жасалған ұңғылы тежеуіш конденсатор ұңғыдан шыққан кезде оның артынан оның итеріп берген қысым шығады. Бұл қысым бірден шығып кетсең айырақ шығу үшін осындай ұңғылы конденсатор орнатылады. Оның жаңа айтып кеттім ғой, мақсаты бұл қысымның бір бөлігі бекітілі раманы қайтадан бұрын қалпына алып келу. Сондықтан Калашников автоматында оның ұңғысының жоғары жағында ұңғылы тежеуіш конденсатор орналастырылған. Мына арада мынаны ұңғы қорап деп атаймыз. Қорап деп аталатын себебі көріп отырсыңдар, төрт-бұрыш қорап ұқсаған, сондықтан бұны ұңғы қорабы деп атаймыз. Ұңғы қорабына осы Калашниковтың негізгі бөлшектерінің бәрі осының ішіне салынып, яғни атуды жүзеге асыратын бөлшектер осының ішіне салынып, және мұның ішінде мынаны пистолеттік тұтқа деп атайды. Оны ұстауға, автомат ұстауға ыңғайлы болу үшін, және бұл жерде ағытқыш механизмі орналасқан, оның ішінде орналасқан, оның құрылысы өте күрделі, мына бөлшектік келісі бар. Осы автоматтың ұңғы қорабымен бірге талапта жасалды. Жаңа айтып кеткен көздеу аспабы, міне көздеу аспабында мынада мынаны ползунок деп атайды, 4-ші позицияда тұрған бөлшек. Ползунок планканың ойына сырғиялады, ары бері. Сендер көріп отырсыңдар, 1, 2, 3, 4 сандар көрінді. Бұл қашыққа нысанаға дәл тигізу қашықтығы болып саналады. Егер сендер мысалы 400 метрде тұрған нысанаға дәл тигізгілері келетін болса, онда мына ползунок мына шығып тұрған өлшін қысатын болсаңдар, былай қарай жылжиды. Оның мына меткасын 4-ке сәйкес келтіріп алып кетіп қоямыз, сонда 400 метр қашықтықтағы нысанаға автоматтан тигізуге болады. Яғни осы аспаптың көмегімен көздеу қашықтығын реттеуге болады. Мына бөлшегіміз бұл ұңғы қорабының қақпақшасы деп аталады. Ұңғы қорабының ішінде бүкіл механизмдер орналастырылады. Сондықтан оларға шығын болжамынан сақтау үшін, ластауынан сақтау үшін және қауіпсіздік сақтау үшін оның түпкі міндеттерінде осы қақпақпенен жабылып қойылады. Мына бөлшегіміз бұл газдық
тістегі бар бекітіп жақтауы деп аталады. Бекітіп дегеніміз рама деген сөз орысша. Затворная рама дейді. Газдық тістегі дегеніміз газ поршень деген. Мынау поршень егер сен ағатын дегендердің поршенін көрген болсаңдар, соның миниатюрный салған кішкене поршень деп айтуға болады. Поршень тұтқаның ішінен ары бері қозғалады. Міне сол поршеньмен бірге мынау жақтауы қысылған. Оның негізгі атқаратын қызметі бекіткіні және ағызғыш механизмін әрекетке алып келу. Мыналарға сендер осы бекіткі жақтауының қалай бекіткіні және ағызғыш механизмін қалай әрекетке алып келе жатқанын көріп отырмыз. Бірақ мынада оқтың ішіндегі қорық жанған кезде, оның ішінде кизанның ішінде қамылдың әсерінен қысымменен температура бірден қатты жоғары кетіп, қысым өте жоғары болғандықтан мына гильзадан оқ бөлініп шығып, бұның ішінен қозғала бастайды. Оның артынан терпеле жатқан қызыл түстен қысым, мына жерден өткен кезде қысымның бір бөлігі мына камера арқылы келіп, мына поршень қысады. Поршеньді кері қарай жылжытады. Поршень кері қарай жылжыған кезде өзінің деген мына механизмнің барлығын артқа жылжиды. Олар бір мезгілде қайтару механизмінің серіппесін қысады. Сосын мына ұңғыдан ұшып шығып кеткен кезде нөлбектен болып болады. Бірден азайып кеткенде пружина қайтадан керіліп, затворды бұрынғы қалпына алып келеді. Алдыңғы қалпына қайта алып келеді. Мынау жақтауы алға жылжыған кезде көріп отырсыңдар, қалай ол жақтардан оқ іліп алып, сөйтіп оны итеріп алып, оқтың ішіне салып, оқтың ішіне салынған оқ мына бекіткеннің ішінде соққышы болады. Мынау қаламша сияқты мынарада бекіткеннің ішінде еркін қозғалу керек. Мынау ампула сияқты көріп отырған сәтінде еркін қозғалу керек. Мынаға әдейі бүртік жасап қойған. Мынау бекітті осы бүртікке бітірген кезде инерция күшінің әсерінен соққыш алға қарай жылжиды. Оқтың артындағы капсулясы, мынада капсуля болады, сол капсулясын соғады. Сол кезде ол күшін пайда болады, ол қорық жібереді, қорық жанады. Қысымның әсерінен қорғасын оқ гильзадан бөлініп, ұңғының ішінен ары қарай жылжи бастайды, ал кері қайтып бара жатқан бекітті бұл гильзаны іліп алып, оны сыртқа лақтырып жіберіп отырады. Міне осы қызметті атқаратын газдық тістегі бар бекіткі жақтауы деп аталады. Енді жаңа айтып кеткен бекіткінің ішінде жаңа оқтың артын соғып жауын шығарып жатқан мынаны удар деп атаймыз. Одан басқа міне өте көп бүртіктері өте көп, майда бөлшектері де өте көп бөлшек. Бұл бөлшектің атқаратын қызметі жаңа айтып қой, оқты патронға барып салады. Сосын ұңғының арнасын жабады, сосын оқтың капсулясын жарып, оқ сауытты гильзаны сыртқа шығарып тастау қызметінің атқарады. Егер соғыс жағдайында жауынгер қаруын тастап кетуге мәжбүр болатын болса, онда осы бекіттің өзімен бірге алып кетуді ұсынады, өйткені кішкентай ғана бөлшек алтаға оңай сияды. Ал егер бұл бекіттің алып кететін болса, онда жаудың қолына ол қару түсіп қалатын болса, жау ол қарудан ата алмайды. Жаңадан таппағанға, жаңадан осы бекітті таппағанға дейін. Енді мынада қайтару механизмі көрсетілген. Қайтару механизмі ол ұзын стержень болады, оның ішінде ерітпес болады. Қайтару механизмі газ қысыммен кері жылжытылған бекітті жақтауын, газ қысымдегі бар бекітті жақтауын бұрынғы алдыңғы қалпына алып келу. Енді мынада білсендермен оңғы жатсырмасы бар газ қысымын көріп отырмыз. Мынау түптік. Мынау оңғы жатсырмасы деп аталады. Мынада калашников автоматынан оқ атқан кезде біз білеміз, ол минутына 340 оққа дейін аталады. АКМ автоматы сондықтан мына оғы қысып кетеді. Егер оған
абайсызда қолымыз тиіп кететін болса, қолымыз күйіп қалуы мүмкін. Сондықтан қолды күйіктен сақтау үшін оның жоғары жағына ағаштан мындай оны жапсырмас жасалады. Енді білесіңдер, ағаш өте жылуды, ыстықты нашар өткізетін материал. Яғни қанша қызғанымен мына ағаш қызбай, қолымызды күйдірмейді. Ал мына түтіктің ішінде біздің поршеніміз қозғалады. Мына түтігіміз кері қарай, кері орналасып тұр, ауызы орналасып тұр. Мына түтіктің басы мына жақта міне. Осылай көрініп тұр. Міне түтіктің басы мына жақта, оның қойылатын жері түтіктің басы мына жақта міне. Түтіктің басы мына жақта, оның орналастыратын жері. Міне көріп отырсыңдар, осы түтіктің ішінде поршеніміз ары-бері қозғалады. Яғни Сенердің дегенмен салыстыратын болсақ, мынаны гиза деп айтуға болады. Осы гизаның ішінде мына поршеніміз қысымның әсерінен ары-бері қозғалып отырады. Яғни поршенға бағыт беру қызметін атқаратын мына бөлшекті ұңғы жапсырмасы бар газ түтігі деп атаймыз. Енді мына соққыш ағытқыш механизмі өте майда бөлшектерден құрастырылған. Бұны соғыс жағдайында өз бетімізбен жөндеп бөлшекті түсінуге рұқсат етілмейді. Бұл тек қана заводтық жағдайда, мастерскойда, шеберхананың ішінде жөнделуі қажет егер бөлшегі дұрыс істемей қалатын болса. Мына ағытқышымыз, мына шүріппеміз, мына солар іске келтіретін пружиналарымыз, әрқайсысының өздерінің аттары бар. Олардың негізгі атқаратын қызметі автоматты жаңағы сақтандыру, автоматты түрде ату, текелік тоқтын ату қалпына орналастыру, сондай-ақ байоғымызды ұрысты қалыптыру жүзікпе арқылы байоқты босату, осы қызметінде атқаратын автоматтың бөлшегін соққыш ағытқыш механизмі деп атаймыз. Бұл әрине механизм. Міне мынада көріп отырсыңдар, бұл шүріптің тек келуі бұл ары-бері қозғалып отырған белгіге сақтауының көмегімен жүзеге асырылып отырған. Мына бөлшекті тұндақ деп атаймыз. Бұл жаңағы ұңғының астыңғы жағында орналастырады. Яғни ұңғыны қару ұстағанда ыңғайлы болу үшін және ол тағы да күйіп қалмау үшін жаңағы жапсырма ұңғының үстіңгі жағында орналасқан болса, мына жапсырма ұңғының астыңғы жағында орналасады. Енді мынаны оқжаттар деп атаймыз, орысша магазин. Оқжаттардың ішінде Калашников автоматында АК-ға от соғу болады, АК-74-ге от тоқ болады. Міне мынада өзінің серіктесі болады және арнайы тесік болады. Көрінбеген сол тесік арқылы мына оқжаттардың ішінде от бар ма, жоқ па, оны көруге мүмкіндік бар. Міне мынада көрініп отыр қалай берілетіні. Әрбір оқты алып кеткен оқтыққа әкеліп салған кезде келесі оқ мына серіктің әсерінен өзі жоғары көтеріліп, мына ешпен келіп қалған кезде серіктің әсерінен ол өзі көтеріліп, серік қайта келе жатқан кезде мына кері қайтару механизмінің пружинасы келінген кезде оны келесі оқтыққа алып келіп салады. Мына осы қызмет атқаратын автоматтың бөлшегін біз оқжаттар деп атаймыз. Түнді пышағы бұл автоматтың оңысының жоғары жағында орналастырылады. Өзінің арнайы мынандай жыңқы бөлшегі бар. Осы бөлшектер арнайы ұңғының ішінде пазы бар, соған келеді. Бұл негізінен егер әскерлер сонымен қан қолтық ұрысқа түсетін болса, сол кезде жауды жою үшін қолданылатын автоматтың бөлшегі. Сонымен қатар бұл сүңгі пышақ автоматтың механизмдер мен бөлшектерінің атқаратын қызметтерімен таныстық. Қазір сол механизмдерінің қайсысы неге арналғанын бірінші топқа бірінші сұрақ. Автоматтың оңғы не үшін арналған? Кім айтады бірінші топта? Оңғы. Оқтың ұшуын бағыттау үшін. Оқтың ұшуын бағыттау үшін. Молодец. Өте дұрыс, бір жұлдызша береміз. Екінші топқа.
Оңғы қақпақшасы не үшін арналған? Кім айтады? Жалғас. Механизмнің ластауынан сақтайды. Механизмдердің ластауынан сақтайды. Жақсы. Бірінші береміз. Үшінші неге? Топқа газ поршынын мен қоса бекітпе жақтауы не үшін арналған? Кім айтады? Бекітпе механизмін әрекетке келтіру үшін. Өте дұрыс. Bir жұлдызша бағыттаймыз. Енді бүгінгі жалпы сабақ бойынша жауап бергендер бірінші топ неше жұлдызша? 3 жұлдыз. Екінші топ 2 жұлдыз. Үшінші топ 3 жұлдызша. Бүгінгі сұрақтар жауаптары бойынша бағалаймыз қазір. Бірінші топтан мысалы Юсупов Нұрасыл өте жақсы жауап берді. Автоматы шашқанда да 70 секундқа жауаптарымен 80 балл қоямыз. Одан кейін тағы бірінші топтан Зиядиновқа 80 балл жақсы жауап берген үшін. Екінші топтан Майкенжи Жалғасқа 80 балл. Юсупов Ерасылға 85 балл. Үшінші бөлімшеге Айтжанова Дианаға 89 балл. Таяжақов Ғабитке 85 балл. Тапсырмасы Калашников автоматының қол пулеметінің және патронның атқаратын қызметі, бөлшектер мен механизмдерінің құрылысы. Командир. Тұрыңдар. Осымен бүгінгі сабақ аяқталды. Сау болыңдар.